Мә, шаршап кеттім ғой бүгін деген. Бір демалып алайыншы шамалы. Ұйықтап алайын. Ей, тұр! Ей, тұр! Ей, тұр! Ей, тұр! Е, Ей, мынау кім ей? Мынау үшін сен нуб, нубас кет бар. ей, қорықпа менен, қорықпа, қорықпа. Мен нубпын. Е, Мен вообще бассейнге түсіп, бірінші көлге түсіп алайық, сосын барып жолда бүкілін айтам. Қайдан келгенің бәрін айтасың ба? Иә, қорықпа тек сен Фу, менен қысылма, кет. сасып жатсың сен, нуб бар, кетші. Жүр кет. Бол, түс. Айтамын мен саған, артымнан тез жүр, тез, нуб. Мә, сасып тұрсың ғой, жүр, көлге түсіп келейікші сен, әйтпесе үстің сасып жатыр. Мен вообще негізі бай тұғынмын сен. Ой, е, мынау кімнің вертолеты ей, менің үйім алдында тұрған? Мынау менің самолетім, вертолетім негізі. Ең соңғы байлығым осы қымбат вертолет. Негізі мен деген негізі бай болғанмын, сенен үлкен үйім болған менде. Сосын бір кезде келді да мені голдниктер тонап кетті, бүкіл шақырып алды да мені. Бір кезде қарасам, бүкіл тонап жатыр екен, үйім өртеніп жатыр, тек вертолетпен келдім да ұшып келдім, қай жаққа түскенімді түсінбеймін өзім. Сені көргеніме қорқып қуаныштымын вообще. Мә, мықты, мықты. Мә, әңгіме айтып келе жатып, суға да келіп қалыппыз көлге. Давай, секір. Мынау мұздай емес па, ей? Мұздай емес, қорықпа, секірші, нақ тұр, бол, түс суға. Ей, мұздай ғой. Батасың судың астында, сөйлеме. Судың астында сөйлеме, батасың қазір. Баттым мен. Қазір жүр, арқаң ысыйм, мен сені арқаңды ысыйм, суға кір. Мұздай ғой. А, су күшті екен, су күшті екен. Е. Менде вообще Е, қай арқаңды көрейін. Ей, ашып арқаңды кеткен көрейін. арқам менде. Ей, арқаңды көрейін, тұр. Ой, тұрсың, тұрсың, боқ қой, бұтыңа шығып қойғансың. Дұрыстап жуып келші бір арқаңды ысыйм, кел. Оу. Иә, иә, иә. А, мұздай. Мен судан қорқмаймын. Ұрмасай, басын сыйма. Ух, мә, су керемет екен, әй, жүр болды, ұрынба судікі, ластайсың, уже иіс сасып кетті. Жүр, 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 алдыма түс, кеттік, кеттік, жүр, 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 жүр. Міне, күшті ма менің вертолетім? Мә, мықты ғой. Қымбат, қымбат вертолет, ішін көрсетейін ба мен саған? Жүр, кеттік, ішін көрейікші, мә, вертолетің мықты екен. Бәсе, ұйықтап жатсам бір нәрсе, бір дауыс шығады, шошып кеттім, я. Әпесем түсімді бұзып жібердім мен, түс көріп жатырған едім. Мә, Енді кешір енді, аға. О, Аяқта мен сундук бар екен. Мына айдаймын мен. Мә, мықты, өзің айдап келдің ба? Иә, енді кім айдайды енді, мен бір өзім келдім. Менің қарындасым негізі тәтем болған менің. Оны жоғалтып алдым мен сол. А, Білмеймін, иә, иә. Бұйырса іздейміз, жүр кеттік. Бірінші үй таныстырайын, мен саған үйді көрсетейін енді. Сен мен енді сен осы ауылда тұрасың бүгін енді. Үйімнен о бөлме тауып бересің ба, әлде далаға жатқызасың ба? Давай лучше саған үй саламыз, бірақ та үй салмас бұрын мен саған үйімді көрсетейін. Кел, мына жаққа кел. Мынау менің бөлмем. Бұл жаққа кіруге болмайды, бұл жақ секретный. Бұл жақ сосын көрсетемін артынан. Жүр кет. Бұл жақтан гөрі мен мына менің жататын бөлмем. Алмаз, алмазды броня, бірақ менікіне жетпейді сенікі, өйткені менікі деген. Ей, өтірік айтпа, сен нубсың қазір, сенде дым жоқ, бар кет, салып қой бәрін орнына. Сал. Кешір, кешір, кешір. Мә, сен тек алмазға жабыстың ғой тек. Сундугымнан таза пісірілген тамақ алайын. Ал, ал, мұнда тамақтар бар, саған беремін, алып қой, сосын барып жүр кет, мен саған басқа бөлмелерімді көрсетейін, басқа бөлмелерімді. Жүр, жүр. Менде әйтпесе піспеген ғой. Ей, нубас, сен қайдасың? А, міне жүрсің ба? Кет, жүр, мен саған басқа бөлмемді көрсетемін. Мына жақ менің душевойым, бірақ сен суға түстің, сондықтан да мына жаққа кіріп қажет жоқ. Менікіне жетпейді, бірақ менікі күшті болған менің душым. Е, сен сен үйтіп айта берме, түсіндің ба? Сен қазір нубсың, сенде дым жоқ, қазір қуып жіберемін. Сен білмейсің сен. Ей, жүр көпірмен. Ей, ұрмай, ауырады. Міне менің мынау аттарым, аттарды көріп пе ең? Қалада сендерде аттар бар ма бұндай? Қалада вообще ат жоқ қой, ё, атты бірінші рет көріп тұрмын мен. Иә, мықты, иә. Қара, міне, саған қарай секіріп тұр, көрдің бе? Жүр, мен саған кухня, асхананы көрсетейін. Тамақтанып алайық екеуміз шамалы. Ё-моё. Мында торт жеуге болады, мында отыр, кел. Торт. Тәтті екен тортың. Иә, мықты. Жүр, кеттік, мен саған басқа да нәрселер көрсетемін. Мына мына жерге А, бұл жасалып жатыр әлі, бұл жасалып жатыр, оған тиісуге болмайды. Жүр, мен саған басқа нәрселер көрсетемін. Мына жақта менің бұл деген, иә, бұл жерде мен жұмыстан шаршап келген кезде, жұмыстан шаршаған кезде демаламын. Мына жақта бүйтіп қарауға болады дала, табиғатты қара, өте керемет. Ей, құлайсың қазір, жүрші. Ну, сен айтқан тыңдамайды екенсің. Мен саған басқа нәрселер көрсетемін, кеттік, жүр. Міне, мен бассейнім. Сен суға түсіп келдің ғой, үстің сасып жатқан жоқ. О, күшті, иә, таза бассейн, көрдің бе? Мен үйім ішіне орнатып қойғанмын. Мен ақшам көп болған соң осындай заттар салдым. Мына жаққа кіруге болмайды, бұл есікке жақындама, мүлде жақындама. Жетпейсің. Мен деген болған, менде көп алмат болған вообще, сенен көп. Менің үйім үш этаж болған, екі бассейн болған, сен білесің ба? Бұл жаққа жақындама, бұл есікке кіруші болма. Бұны айтпаймын не екенін, және де кіруге жоқ, болмайды. Жүр, кеттік, жүр, кіруге болмайды, бұнда кіруге болмайды. Жүр, кеттік, жүр, ну, жүр артымнан. Мен саған енді үйдің бәрін таныстырдым. Давай, екеуміз енді саған үй соғайық мықты. Давай, давай, кеттім. Мен де қазір, мен вообще қалаймын, кеттім, мына жақта секіріп кете беремін. Ей, өліп қалма, ну, абайла. Давай, жақсы, мен онда қазір Ей, тайғанақтан. Мә, достар, мына нуб деген Басы сен неғып үйдің ішіне мұз қойғансың? Дос Адамдар мұз қоймай. Мә, мынау сөйлей береді екен. Ей, сөйлемеші, ей. Достар, мына нуб сөйлей береді, в общем, айтқан тыңдамайды. Қазір оған үй жасап беретін боламыз. Енді осы нубпен бірге қызықты өмірімізді кешіреміз. Сондықтан да сіздер де тамашалай беріңіздер. Қазір мен керекті заттар алып алайын, блоктар, тағы да басқа нәрселер алып алатын боламын. Да, менде блок. Мен қазір қаза беремін мына жақта. Ертең осы носки саламын. Жоқ, бұл жер болмайды вообще. Все, кеттік, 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 кеттік. Да, мен тез тез жүгіріп барайын. Бұл нуб не бүлдіріп жатыр екен? Достар, кеттік, барып қараймыз. Бұған үй салып жатқан болар. Мә, нубтың салып жатқанын қараңдар, достар. Мә, мына нубтың салып жатқанын. Мынадай үй сала ма адам деген? Мына қараңдаршы, не мынау? Не салып жатсың сен? Ей, не мынау? Сындыр мынаның бәрін. Бұз, бұз. Болмайды, болмайды. Кезінде қарт адамдар неден жасаған, білесің ба сен вообще? Е, қарт адам емессің ғой сен. Мен саған қазір мынандай ақ блоктан, мен саған ақ блоктан күшті үй жасап беремін. Қолым құлмайды ғой мынау. Бұл бетон, бұл қатты сондай. Мен саған кішкентай үй жасаймын, саған жарайды кішкентай үй. Ей, рахмет жасап бергеніңе. О, мына жерде как раз тау бар екен, күн түспейді маған. Рахат болды. Енді нормальный өмір сүремін деген ойдамын. Бұл жақта гопниктер бар ма, жоқ па? Гопниктер бұнда білмеймін, болу керек. Жалпы мен көріп жүргенмін, бірақ та әзір олар қайда екенін білмеймін. Егер көріп жатсаң, мен сені құтқарамын барынша. Саған тиіспейді олар, қорықпашы. Мен ата гопниктерден қорқамын, олар мені ұрып кетеді. Сосын қайта сенің де үйіңде алып алмасын. Сөйтіп. Қорықпа, мен үйімді алмайды бұлар. Абайласың вообще, олар деген мен сенімен де үш этажды үй болғансың вообще. Менікінен қаласың сен вообще. Сен мені ондай адам деп көрме. Мен бизнесмен боламын скоро қайтадан. Осы өзімді аяққа бес этажды үй саламын. Көресің. Міне, саған үй жасап бердім, осы үйде тұрасың. Ойбай, Е, мынау бұл. осы ма үй? Иә. Бір ақ этаж ғой вообще, болмайды ғой мына. Ей, ей, нубтарға бұндай үй жарайды. Қайта нубтар грязьда тұрады, сен мынандай үйде тұрасың, қуансай. Мына блоктарды сындыр, астыңа блок салып берейін күшті. Ей, болмайды, сен рахаттың ғой өзің. Үш этажды, екі этажды үй тұрасың. Мен деген вообще. Бомж сияқты мынадайда тұрамын, рахатсың сен деген. Ол енді сен мен саған деген ертең мен бақылауға алмаймын. Ай, ай, ауыру. Мен промын ғой, мен мұндай үйде тұруға міндеттімін. Сен тұрмайсың, сен бүйтіп үйің осылай тұрады. Осы үйде қуан сен. Құре, сен осы жерде тұрып ұйықта, мен үйге кеттім, жатам. Ертең көріскенше. Давай, нуб, сау бол, пока. Давай. Сау бол. Давай, пока. Сау бол, нуб, давай. Мә, нуб, достар, сөйлей береді екен, аузына тыным жоқ. Үйге кеттім, шаршап кеттім бұл нубқа үй салған. Мә, достар, нуб қорылдап жатыр, қарадым, естідіңдер ма? Нуб қорылдап жатыр. Мә. Ей, қорылдама, ей, нуб. Қой, мен жаттым онда.